Сәлеметсіздер ме? Тікелей эфирде ақпарат студияда Гүлназ Әлімгерей, сурдо аудармашы Шырын Қожбанова. Президент сайлауының алдын ала нәтижесі жарияланды. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіровтің айтуынша, қазіргі уақытта ел өңірлері мен шетелдердегі сайлау учаскелерінде дауыстарды санау аяқталды. Кеше күні бойы онлайн режимде өңірлердің жедел деректері негізінде қазақстандықтардың дауыс беруге қатысуының белгілі бір уақыттағы жағдайын хабарлап отырды. 9 брифинг өтіп, ақпарат шұғыл таратылды. Жалпы сайлаушылар саны 11 953 465 адам. Оның 8 346 046 адамы, немесе 69,144% дауыс беруге арналған бюллетендерді алған. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа 6 456 392 адам, немесе 81,131%. Бәріне қарсымын 460 484 адам, немесе 5,8%. Жигули Молдақалықұлы Дайрабаевқа 271 641 адам, немесе 3,42%. Қарақат Жақсылыққызы Әбденге 206 206 адам, немесе 2,6%. Мейрам Зекешұлы Қажыкенге 200 907 адам, немесе 2,53%. Нұрлан Сатыбалдылы Әуесбаевқа 176 116 адам, немесе 2,22%. Салтанат Пархатқызы Тұрсынбаеваға 168 731 адам, немесе 2,12%. Осы орайда мемлекет басшысының атына құттықтау жедел хаттар келіп жатыр. Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин Қасым Жомарт Тоқаевты сайлаудағы айқын жеңісімен құттықтады. Ол елді реформалауға бағытталған бастамаларға сәттілік тілеп, жаңа Қазақстанды құру ісі ілгерілейтініне сенім білдірген. Қытай төрағасы өз сөзінде сіздермен бірге мәңгі әрі жан-жақты стратегиялық серіктестіктің жаңа кезеңіне қадам басуға дайынмын деп жазған. Сонымен қатар Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин де құттықтау жедел хатын жіберді. Ол бұл сенім мандаты мемлекетті дамытуға бағытталған бастамаларды жүзеге асыруға жаңа мүмкіндіктер береді деп атап өткен. Елдеріміз арасындағы дәстүрлі достыққа, тату көршілік қарым-қатынасқа және өзара құрметке негізделген серіктестігіміз дамып келеді. Бұл жұмысты одан әрі жалғастырамыз деген. Президент Тоқаевты Беларусь Республикасының басшысы Александр Лукашенко да құттықтады. Телефонмен әңгімелесу барысында қос ел арасындағы әріптестіктің қазіргі жағдайы мен перспективалары талқыланды. Сонымен қатар тараптар күн тәртібіндегі өзекті халықаралық және өңірлік мәселелер жөнінде пікір алмасты. ТМД елдері байқаушылар миссиясының өкілдері елдің барлық өңіріне барып сайлау барысын қадағалады. Тек Астананың өзінде 1000-нан аса учаскеде болған. Бүгін орталық сайлау комиссиясында ТМД елдері атқарушы комитеті бақылаушыларының брифингі ұйымдастырылды. Онда меймандар саяси шара жоғары деңгейде өтті деп мәлімдеді. Президенттің кезектен тыс сайлауын бақылауға ТМД елдерінен жалпы 174 байқаушы келген болатын. Олар сайлау алдындағы дайындықтан бастап, өткізу процесіне дейін аралықты бірнеше күннен бері бақылады. Сайлаушылар өз учаскелерін шатастырып жатты, бірақ оның өзінен ешқандай заң бұзу немесе әбестік көріп отырған жоқпыз. Сайлау комиссияларының мүшелері учаскелерін таппай жүрген сайлаушыларға жедел көмектесіп жатты. Сонымен қатар сайлау процесіне кедергі келтіретін өрескел заң бұзушылық байқаған жоқпыз. Миссиямыз азалар тамандан 50-дан. Біздің құрамдағы 18 адам Шымкент, Астана қалалары мен Ақмола облысындағы жағдайды қадағалады. Биыл Қазақстандағы сайлау процесі сәл өзгергенін білеміз. Айталық барлығына қарсымын деген жаңа баған қосылды. Мұндай тәсіл бізде Өзбекстанда жоқ. Сондықтан әріптестерімізбен осы мәселе төңірегінде пікір алмастық. Ал жалпы сіздердің елдегі сайлауда ашықтық ерекше ұнады. Біз заң бұзушылықтарды байқаған жоқпыз. Барлық ереже сақталды. Сайлау комиссиялары жоғары ұйымдастырушылық деңгейде жұмыс істеді. Инклюзивті мүмкіндіктерге де аса жоғары деңгейде көңіл бөлініпті. Дауыстарды санау барысы да ашық өтті. Біздің байқаушылар олардың барлығына қатысты.
Сайлау қалыпты жағдайда өтті. Қандайда бір құқық бұзу дерегі тіркелмеді. Партиялық емес байқау орталығы республикалық бірлестігі Батыс Қазақстан облыстық филиалының өкілдері осылай деп мәлімдеді. Құрылғанына бір жылдан асқан бірлестік мүшелері бірнеше саяси науқанға қатысып үлгерген. Ал кеше өңірдегі 505 сайлау учаскесінде 901 байқаушы таңнан кешке дейін жұмыс істеді. Оған қоса еріктілер бұқаралық ақпарат құралдары мен әлеуметтік желілерде сараптама жүргізген. Сайлаудың ашықтығы мен әділ өтуін бақылаған. Тәуелсіз байқаушылар сайлау біткен соң учаскелерде қалып, бюллетен санағына қатысып, хаттамалармен танысып, тиісті ақпараттарды жолдады. Ауа райының қандай қолайсыздығына қарамастан, барлық сайлаушыларымыз өздері келіп дауыстарын беріп, өзінің белсенділігін танытты. Біздің байқаушылар құрамы ол қоғамда белсенділік танытқан азаматтардың өздерінің қоғамдық белсенділігін танытып, бізге өтініш беру арқылы іріктелді және тіркелді. Осы арқасында бізде 21 оқыту семинары біздің 12 ауданымызда және қаламызда өткізілді. Шетелден келген халықаралық байқаушылар кешегі өткен сайлауда жастардың белсенді қатысқанын ерекше атады. Ал Шанхай ынтымақтастық ұйымының бас хатшысы Джан Мин дауыс беру кезінде бүкіл жағдай жасалды деді. Біз 50-ге жуық сайлау учаскесін араладық. Барлығында сайлау процесі еркін әрі әділ өтті. 2019 жылғы сайлауға қарағанда биыл жастардың белсенділігі ерекше байқалды. Сайлауға дайындық жақсы ұйымдастырылған. Егде жастағы азаматтар мен мүгедектерге жағдай жасалған. Оны біз бақылау барысында байқадық. Бәрі қалыпты жағдайда тәртіпке сай өтті. Сондай-ақ бүкіл сайлаушылар үлкен белсенділік танытты. Жетісу облысында сайлау процесін 10 шетелдік және 400-ден астам отандық байқаушы бақылады. Олардың пікірінше ешқандай заң бұзу фактісі тіркелген жоқ. Саяси науқан барлық талаптарға сай өткен. Жалпы өңір бойынша 447 сайлау учаскесінде 446 мыңнан астам сайлаушы тіркелген. Олардың 81%-дан астамы өз құқығын пайдаланып таңдауын жасады. Айта кетейін, жаңадан құрылған аймақ тұрғындары республика бойынша жоғары белсенділік көрсетіп, сайлауға қатысушылардың үлесі жағынан көш бастады. Жалпы енді сайлауға қатысушылар өте жақсы көңіл-күйлермен келіп, өзінің азаматтық позициясын білдірді. Сайлауға келетін болсақ, 981-ші учаскесінде өзінің байқаушы ретінде қатысқанда келеңсіз жағдайлар болған жоқ. 1574 адам тіркелген болатын, оның 1000-нан астамы келіп дауыс берді. Қазақстандағы сайлау процесі ашық әрі әділ өтуіне жағдай жасалған. Ол ұлттық заңнамаға және халықаралық талаптарға сай өтті. Азаматтардың дауыс беруіне барынша қолайлы жағдай жасалған. Кеше елдегі барлық ашық сайлау учаскелерінде жұмыс істеген партиялық емес байқау орталығы республикалық қоғамдық бірлестігі осындай мәлімдеме жасады. Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлауында дауыс берушілер тізіміне 12 миллионға жуық азамат енген, алдын ала зерттеулер электораттың 68%-ы қатысқанын айтады. Республикада дауыс беруге арналған 10 мыңнан астам учаске жұмыс істеді, ал сайлаудың заң талаптарына сай әділ өтуін байқаушылар бақылады. Саяси науқанда 22 мыңға жуық мүшесі жұмыс істеген партиялық емес байқау орталығы 2 заң бұзушылық тіркеген. Қарағанды облысындағы жағдайда мысалы бір сайлаушы өзін және баласын жеке куәлігімен келген болатын. Соған екі бюллетен берген уақытта біздің байқаушыларымыз көріп, осы мәселені сайлау комиссиясының төрағасына ескертіп, акт толтырған болатын. Байқаушылар сайлау күні учаскелердің ашылуынан бастап дауыс санауға дейінгі барлық кезеңіне қатысқан, оларға еш жерде ешқандай кедергі болмаған, талап етілген нәрселер жергілікті сайлау комиссияларының мүшелері тарапынан лезде қамтамасыз етілген. Байқаушылар ескерту жасаған соң кемшіліктер түзетілген. Бюллетенге алдын ала қол қойған фактілері анықталған болатын. Біздер дереу сол учаскедегі байқаушыға хабарласып, ол сол мәліметті растады. Байқаушылар енді ауызша айтқаннан кейін ол мәселені де тоқтатылған болатын. Осындай сияқты мәселелер енді көп жағдайларда мысалы ауызша айтқан кезде ескеріліп, жойылып, жалпы алған кезде мынау сайлаудың әділ, ашық және әділетті өтуіне кедергі жасайтын заңбұзушылықтар тіркелген жоқ. Байқаушылар бір ғана Астананың өзінде көптеген сайлаушылардың балаларымен, отбасымен келіп дауыс беріп жатқанының куәсі болған, яғни бұл астаналықтар үшін мереке ретінде қабылданғаны сезіліп тұрғанын айтты олар. Қазір сайлаушылар берген дауыс саналып жатыр. Орталық сайлау комиссиясының мәлімдемесіне дейін түрлі ұйымдар жүргізілген сауалнама нәтижелері шығуда. Егер ресми қорытынды мен экзит пул есебінде айырма аз болса, сайлау әділ өтті деп сеніммен айтуға болады. Серік Селеубайұлы, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық арнасы.
Абай облысында жыл санап тұрғын үй кезегінде тұрғандар саны азайып келеді. Тек соңғы 2 жылда 1,5 мың отбасы баспаналы болған. Мемлекеттік тұрғын үй қорының есебінен негізінен аз қамтылғандар, көп балалар мен асыраушыларынан айырылғандар пәтерге ие болады. Биыл жыл соңына дейін өңірде тағы 320 отбасы қоныс тойын тойламақ. Айнұр Жолдасханова жалғыз бастана, Абай облысындағы Қараулы ауылының тұрғыны, медицина саласының қызметкері. 2019 жылдан бері үй кезегінде жылдар бойы жалдамалы пәтер жағалап жүрген. Мемлекеттік тұрғын үй қоры есебінен кеше ғана баспаналы болды. Жақсы бағдарлама, ол енді әр адамның жағдайы әртүрлі. Мысалы, енді біз өзім жалғыз бастағаны болған кейін ала алмаймын. Мен үшін өте қуаныштымын. Осындай көп болса екен деймін жастарға. Көп балалы отбасы алып жатыр кеше. Балнұр Есіркенова болса, мүмкіндік шектеулі бала тәрбиелеп отыр. Бұл санаттағыларға да мемлекет жеңілдік қарастырып қойған. Жәп-жаңа пәтерге өткен жылы қол жеткізді. Үйдің сапасы өте жоғары дейді. Мемлекеттің қамқорлығына шексіз риза. Балаша міне көбейіп отыр. Кеңей, жақсы, жарық. Рахмет. Осындай бағдарламалар ойластырып, жастарға жол ашып беріп отқанына. Жалпы Абай ауданындағы Қараулы ауылында соңғы 2 жылда 100-ге тарта баспана салынды. Мемлекеттік тұрғын үй қоры есебінен олар аз қамтылғандарға, көп балалар мен мүмкіндігі шектеулілерге берілген. Халықтың өмір сүруін сапалығып жасау үшін қол жетімді баспанамен қамтамасыз ету үшін 2020 жылдан бастап біздің ауданымызда осы жалға берілетін тұрғын үйлер құрылысы жүргізілуде. Бұл үйлер жеке кәсіпкерлер есебінен салынады. Содан кейін жеке кәсіпкерлер есебінен салынғаннан кейін оны біз сатып аламыз ол кісілерден. Бірақ құрылыс мамандары жағынан қадағалау болады. Қазір Абай облысы бойынша тұрғын үй кезегінде 18861 тұрғын тұр. Жаңа жылға дейін кезектегілерге мемлекеттік тұрғын үй қорынан 500-ге жуық баспана табысталмақ. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы. Әзірге айтарымыз осы, эфирде амандықпен жүздескенше.